әне мне дегенше қылышын сүйретіп қыс мезгілі келе жатыр. Ал сізді қалаған жеріңізге жедел түрде жеткізетін темір тұлпарыңыздың шиналары қаншалықты қауіпсіз? Алдын ала қандай дайындық жұмыстарын жасау керек? Осы сұрақтарға жауапты арнайы маманнан бірге білейік. Дарханаға осы қысқа жағдайға байланысты көліктің сақадай сай дайын болуы үшін ең алдымен автокөліктің қай бөлігінен бастау керек? Қысқа уақытта ең бірінші көлік иелері автокөліктің дөңгелектеріне мән аудару керек. Мінекей қазіргі уақытта ауыстыру үстінде көліктің дөңгелектерін және де дөңгелектің екі түрі болады. Қысқа уақытта липучка және шипи екі дөңгелек, екі қатарды дөңгелек болады. Қазіргі қысқа уақытта аяз уақытында, үлкен аяздардың уақытында шипи дөңгелек жақсы ұстау процесіне кіреді. Липучка дөңгелегі үлкен қарлы мезгілдерде автокөліктің өтуі жақсы болу үшін арналған. Манағы дөңгелектен кейінгі процесі автокөліктің май суларын ауыстыру. Май суларын ауыстыру дегеніміз бұл автокөліктің қозғалтқыш бөлігіндегі май сүзгілерін ауыстыру, майларын ауыстыру және де антифриз дейтін қатып қалмайтын манағы системасынан айналдырып тұратын антифриз сұйықтығын ауыстыру және де міндетті түрде тормозной колодка дейді осы айтқанда тормозной колодкаларын міндетті түрде тексеріп алуымыз керек. Міне қымбатты көрермен, біздің көлігіміздің жағдайы арнайы маманның кеңесі арқылы қыс мезгіліне сақадай сай дайын десек те болады. Сақтықта қорлық жоқ демекші, сіздерге де көліктеріңізді алдын ала осылай дайындап алыңыздар демекпіз.